Ақмола облысында да су тасқынына қатысты ахуал күрделі болғанымен толықтай бақылауда. Кеше Бурабай ауданындағы Кенесары су қоймасының қабырғасы опырылып шамамен 2 миллион текше метр су Ивановка қоймасына жеткен. Ал Целиноград ауданындағы елді мекендер ішінде қар еріп, біраз ауылға су жайылған. Сондай-ақ Атбасар, Аршалы, Астрахан аудандарына азаматтық қорғаныс саласының мамандары жұмылдырылды. Аймақтан әріптесім Ермек Елберген баяндасын. Кенесары су қоймасының бөгетін 31 наурыз түнгі 4:35-те су шайып кеткен. Тасыған су Қылшақты өзенімен Ивановка қоймасы арқылы Көкшетауға бет алған. Әйтеуір төтенше жағдайлар қызметі мамандарының шұғыл әрекетінің арқасында су көлемі төмендеді. Құтқарушылар өзеннің жағасын ашып, суды далаға ағызуға мәжбүр болды. Төтенше жағдай орын алған қойма республикалық қаз сушар мекемесіне қарайды. Произошел из-за своевременно принятых мер. Су қоймасының қабырғасы тиісті шаралардың уақытылы жүргізілмеу кесірінен опырылып түсті. Су шайып кеткен бөгеттің ұзындығы 30, ал биіктігі 4 метр. Біз қазсу шар мекемесіне бірнеше рет ескерттік, хат жолдадық, алайда ешқандай әрекет болған жоқ. Ал су қоймасының жағдайы нашар еді. Қазір елді мекендерге төніп тұрған қауіп жоқ. Су деңгейі сағат сайын бақылануда. Ахуал тұрақты. Бүгінде Целиноград ауданындағы жағдай қиын. Су сору жұмыстары осы өңірде ғана жүргізілуде. Ауылдағы арықтар тазартылмағандықтан осындай ахуалға душар болды дейді мамандар. Су қоймаларындағы жағдай болса әзірге тұрақты. Олар су қабылдап жатыр. Әрқайсысының ағызу кестесі бар. Объем влагозапасов в бассейнах рек облыс сократилось. Облыс аумағындағы өзендердегі ылғал мөлшері орта есеппен 40-60%-ға кемеді. Ал топырақ тоңының тереңдігі 10%-ға азайды. Соңғы апта жауын шашын көп болды. Наурыздағы жауын қалыпты мөлшерден 73%-ға артық. Сондықтан бұл да өз әсерін тегізеді. Алдағы күндері ауа-райы жылы болады деп күтілуде. Барлық қауіпті аймақтар тәулік бойы бақылануда. Өзендердің ағысы қадағалануда. Қоқыс немесе мұз жиналған жағдайда қажетті жұмыстар атқарылатын болады. Ақмола облысының 60-70%-ын әлі де қар басып жатыр. Ал 3 сәуірден бастап ауа температурасы түнде де 0 градустан жоғарғы болмақ. Сондықтан мамандар 5-10 сәуір аралығын аса қауіпті кезең деп отыр. Әсіресе Атбасар, Астрахан, Аршалы, Целиноград және Қорғалжын аудандарында жағдай қиын болмақ. Дегенмен мамандар алдын алу шараларын барынша жасап жатырмыз дейді. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.